әуелі сөз айтайын ағзубиллә аз қиқаят сөйлейін мұны таңда маржум мардут малоннан сақтай көр деп құдая сыйынамын бір өзіңе тағы да сөз сөйлейін бисмилләдан өлмей қалмас анадан туған адам ойылама өтпейміз деп бұл дүниеден айрылар туған жан атанадан тағы да сөз сөйлейін аттай желеп, тауфиқ сұра мұсылман иман біліп қара бек пен қараман қиссасы дүр, ағалар мұны тыңда құлақ салып жігіттер құлағың сал сөздеріме бір кеңес тұғын өздеріңе жамағат мойының дұбыр бермен қара айта тұғын жаңа келді кездеріңе түменде қарабетті таба алмадым түменнен соның үшін омбы бардым сонда да омбыда табылмады қарабек табылмастай бәле болды қошан деген қарауылға тағы келдім шахабаңның үйін сұрап білдім мұқыр деген өзеннің бойын деген әлжан деген мырзаға мейман болдым шахабаңның баласы әлжан мырза қуанып сондай тасыр қонақ келсе пақыр мүскін сол жолдан байып қайтар ат пен жая береді көңілі сүйсе өзімді үш күнге дейін мейман қылды меймандар қымыз шай майға тойды қарабекті таппадым дегеннен соң сол арада біреуден тауып алды сол үйден қарабекті тауып алдым жол сұрап қызылжарға бұра бердім күні түні тоқтамай жүребедім, едім түменге он күнде келіп қалдым мәулекей мұны жазған менің атым әр жерде толып жатыр жазған хатым жамағат құлақ салып тыңдай берің сөйлеймін бұрын өткен батырлардан енді айтайын жігіттер бұрынғы өткен батырды он мың үйлі оятты қырық мың үйлі қиятты тоқсан мың үйлі қоңыратты сонша жұрттың басекен, екен қадырхан деген хан екен екі қызбен бір олы перзенттері бар екен үлкен қызын сұрасаң қолаңнан сұлу шашы бар түймеден сұлу басы бар кер маралдай керілген бұралып белі өрілген мұнараға шығарға басарға аяқ ерінген хор қызындай саналы құдіретменен берілген ішкен асы шіркіннің тамағынан көрінген алпыстағы шалдардың тұла бойын идіреген дамбалынан сийдірген оны көрген жігіттер өлейін десе өле алмай өз жанын өзі қия алмай қолына тіпті тигізбей диуана ағылып жүргізген қылығымен күйдіреген мінезімен сүйдіреген осы қыздың аты екен ханбике сұлу дегізген кіші қызын сұрасаң туған айдай балқыған артық жұпар аңқыған бұлбұлдай ақ сөзі бар дариядайын шалқыған қорғасындай балқыған қардай сұлу еті бар қандай сұлу беті бар ханша сұлу дегізген он сегіз мың үйсіннен тоқсан тоғыз қоңыраттан бұрынғы өткен заманда қазақ жұрты хан екен әділ туған патша екен айтқан сөзі жүр екен соның өзі жас бала ойын менен мас бала қадыр ханның қарабек жалғыз туған ұл екен көркемдігі таң екен өзі хан боп тұрғанда пейілі мұның тар екен қарадан сүйдіріп хан қойған өзі өзіменен тең қойған есен келді тақылдақ бір уәзірі бар екен кем болмайды әр уақтан құдай берген салмақтан ол заманда хан шықты қараман дейтін қалмақтан қалмақ басы қараман бір күн ұйықтап жатады тек күнәға батады айдай сұлу бір қызбен мерекеге батады осылай қалмақ түс көрді таңға жайып іс көрді түсте көрген сұлуды қайдан іздеп табарын қиын қыстау іс көрді түсіде тура келеді қадыр ханның еліне келіп кетіп жүреді түсінде көрді бір сұлу он сегізде жасы бар қиылған қара қасы бар іше тұғын асы бар алуа шекер балы бар қолаң шашты қой көзді түйме дейін басы бар інжу маржан аралас мойнында алқа тасы бар нұрдан туған заты бар қолға хаты бар аты бейбі болса да сүйіп қойған қадірдің ханбибі деген аты бар түсінде қалмақ сүйеді іші оттай күйеді ояна елсе адам жоқ жанына қатты тиеді қараман мен ханбибі қалмақтың ханы қараман бөтен жаққа бармайды дүниеге көзін салмайды ертеңменен тұрған соң беті қолын жуған соң көрмесіне сұлуды сабырда сірә қалмайды қараман бұл өсі түсті көріп алды түсім нешік болар деп қайран қалды өлсем де осы қызды іздеймін деп қалмаққа жиылсын деп қабар салды қалмаққа жиылсын деп жарлық салды көп қалмақ хан жарлығын қабыл алды әлденешік жұмысқа жұмсар ма деп жиылып шаһар халқы келіп қалды құдайым бізге берген қайғы салмақ қиын ғой қараманға мұнан қалмақ өлесем де хан бейбіні іздеймін деп қасына жиып алды он мың қалмақ жөнелді өңкей қалмақ елдей өшіп, берсе қызын қолынан аламыз деп қаруы мен тегі салды, бермесе елге бүлік саламыз деп желігіп жау дегенде жөнеледі басына ғашықтық кез келеденді, өлсемде өлсем де хан бибіні іздеймін деп қараман он мың қалмақ жөнелденді жөнелді он мың қалмақ желде есіп, қазақты қырамын деп ерегісіп хан бибіні аламын деген ойында жоқ келеді өңкей қалмақ әзілдесіп сол жақтан он мың қалмақ жақын келді тілегін жау қалмақтың құдай берді қадыр хан үйде ұйықтап жатыр екен қалмақты келе жатқан түсте көрді олардың көз жетпейді қисабына қалмақтың қарап қойшы азабына қадыр хан ертең тұрып айтайын деп жиыл деп жар салады қазағына адамдар қайтып келмес өлгеннен соң шара жоқ алла ісіне көнгеннен соң қадыр ерке тұрып түсін айтты жиылып шаһар халқы келгеннен соң Қадыр білмес адамдар тек күнәға батады қолымнан тағам татады шаһар халқы келген соң ол қадырхан көрген соң көрген түсін айтады қайран жұртым Қан жұртым мен бір жаман түс көрдім ол түсімнің ішінде бір ғажайып іс көрдім керегем менің кер түлі, кер кертіліп отқа жағулы турылығым менің тілеулі тіліп тоқым қылулы қадырхан деген ханыңыз екі қолы байлаулы алдына салып айдаулы арт көкшемді бастырып жиылып келген қалмақтан сөзімде менің қайтулы езу тартып күле алмай хан қасына келе алмай елін сонда сынайды түс жоруын біле алмай мыңдай ғана кісекен, екен ешбір адам айта алмай қадыр ханға бата алмай тұрды екен сонда сандалып есен келді тақылдап жүгіріп келді жақындап азу тісі сақылдап ханның түсін көрген соң жамандықты білген соң хан қасына келеді сөзін айтқала қақылдап е хан ием хан ием сіз ған болып тұрғанда бағусыз еді малымыз сіз хандықтан түскен соң шығар біздің жанымыз бүгін жаман түс көрсең он мың қалмақ келеді тілегін алла береді қайраты көп жұртыңды бір қыз үшін өледі айтқаным менің ақылды жұмаққа иман жақынды ей тақсыр хан өлгенше бұл бәлені көргенше айтқанымды ұнатсаң мен айтайын ақылды мінген атың қаракөк жалғыз ұлың ол қарабек соның өзі жас бала ойынменен мас бала күш қайраты әшқара сірә саған айталық жиылып келген қалмақты қырып та жойып салады сол жас бала масқара әй тақылдақ тақылдақ қасыма келші жақындап өтірік айтсаң өлгенің алты жасыр жас бала қашан сынап білгенің әй тақсырхан хан айтайын айтпай енді қайтейін белінде қынай буғанды жақсылық жолды қуғанды жалғызыңды сынап ем хан туын ұстап тұрғанда екісіне келгенде бесікте жатып ойнаған үш жасына келгенде жас тасындай жайнаған алты жасқа келгенде жауды қашан берер деп бармағын жатып шайнаған тақылдақ бұл бір сөзді айтып салды өлімге басын сонда байлап алды асы ойнап жүрген ол жас балаға шақырған әкесінен хабар барды уәзір айтып салды гүл гүл жайнап өтірік болса өлімге басын байлап әке менен шешеде ісі бар ма жалғыз ол жүрген екен асы қойынап. жалғызды шақыр деп хабар етті жарлығын әкесінің қабыл етті жаратқан баршамызды жалғыз алла беріпті тілеген соң бір перзентті әй әке түсің сенің қашып кетті ұйқыңда бір күнгі күн саған етті. әй балам бүгін бір түс жаман көрдім сол түстен қорыққаннан есім кетті бар құдай өз басыма қайғы салды қайғы менен ішім күйіп сыртым жанды мен жыламай қайтейін жалғыз балам қараман қалмақ басы апаңдалды» дүниеде ажал жетіп өлмесек те жұлдызға қол жетпейді сермесек те апам да мұндар қалмақ қайтып алар ол итке қолымыздан бермесек те кейінгі балаларға жол салады жалғызы маған құрбан кім болады еліңде батыр туған тірі жан жоқ алдынан қалмақ иттің кім барады әй әке қалған елге жол салайын жалғызың саған құрбан мен болайын ұрықсат пәтихаңды берсең маған алдынан он қалмақ мен барайын бұл сөзді шын айттың ба жалғыз балам жаратқан жалғыз қылып хақта қалам, мен сені елім үшін жіберер жүреді қайтып шыдап ғаріп апаң анам сорлы жылайды менің үшін өзім құрбан болайын сенің үшін алтын күміс еліңді қор қылғанша жалғыз мені құрбан қыл елің үшін мінезіңнен таба алмадым бұзығыңды қаламменен хат таныған сызығыңды қасыма бүгін ғана жатып кетші көрейін таң атқанша қызығыңды рұқсатты әкесі беріп салды қой мойынды құланы ұстап алды шәрі батырлығын мұның да біліп алды қалмаққа соғысам деп жалғыз жүрді ажал жетсе сол жерде өлмек болды соғысып жау қалмақты көрмек болды апасын мінгестіріп бармақ болды сол жерде өліп кетсе бермек болды жылапты ата анасы от боп жанып бір сүйген жоқ шешесі мейірғанып қызығыңды бұл түнде көреміз деп жатыпты атанасы анасы ортаға алып екеуі алып жатты күн батқан соң шешесі зар жылайды сөз қатқан соң барамын деп енді жауға тура келді жас бала талаптанып таң атқан соң жас бала тұра келді жауын ойылап, қалыпты атанасы бұған бұған тоймай жалғыз менен тұра келсе жылапты атанасы қойдай шулап мен көрдім әке шеше атқан таңды қырармын бір қыз үшін біткен жанды қызықты жас күнімде бір көрейін бере гөр маған әке пәтихаңды баласы мініп алды құлаш атты шешесі кете деп көзін сапты қалдыруға шара жоқ бейшараның беріпті жалғызына рұқсатты қара бекті сұрасаң менен тұрады беті қолын жуады белінде қынай буады әке менен шешеден рұқсатты сұрайды рұқсатты берген соң ал ісіне көнген соң қой мойынды құлан келе келеді басына жүген киген соң ер тоқымын салған соң төс айылын бос тартты артқы айлын бек тартты құйысқанын қысқартты ер қаруын қосартты өрге таман қарысты ұшқан құспен жарысты құлаша аттай тұлпардың бүйірі қызып кеткен соң ауыздыққа күш бермей тізгін менен алысты жас баланың жоқ екен көп қатесі кінәсі сыйынып шыққан бабасы әкесінің батасы мұнан басқа жоқ екен бұл баланың жолдасы қарап тұрар көрген жан қарабектің жотасын. жотасын мінгестіріп келеді ханбибі сынды апасын мұнан былай шыққан соң ащыда қамшы басады аяғын топ топ басады аузынан жануардың қанды көбік шыады ауы даладай бір айшылық жол екен қараша таудың басынан алты күнде асады келіп сонда түседі қара Қараша таудың басы деп қалмақ ердің жолы деп тас бұлақтың басы деп түскеннен соң сол жерде саспай тағам асайды соғыспай қайтуды күш көрді алты жасар баланың сұрасаңыз айтайын қас батырдай мысалы тас бұлақтың басы деп қалмақ ердің жолы деп апасымен тосады жалғыздыққа қарамай жау алдынан барады Жауда бір қашан келер деп жау алдынан қарайды көрсе таниды деп ол жауға қара бір орды қазады апасын соған салады дәурен жоқ өткеннен соң сірә мұндай тілеуін берсін ердің жаппар құдай жау дегенде жас бала талаптанып тұрыпты ұйықтамастан жеті күндей имандығыл иманды қыл болар бастан ғашықтарды әкеліп өзі қосқан қайғысыз батыр ұйықтап жатып қалды жігіттер ойлап тұрсаң ұйқы ұшпан сол шақта он мың қалмақ жақын келді тау басында бір тұрған қара көрді, не болса да осы жерге алып кел деп қараман жеті кісі жұмсай денді адам болса соңынан қалмалықты мал болса атыспай қоймалықты не болса да әкел деп жарлық қылды жол бойы мылтығымызды қандалықты ол таудың қалың тоғай панасы бар қайғылының көкірегінде санасы бар жіберген жеті кісі жетіп келді ішінде сары сыншы баласы бар жұмсаған қарабекке жетеу келді ұйықтаған жалғызды көзі көрді шалқасынан ұйықтап бала жатыр баланы өлтіруге беттейденді. Мұлтығы мен баланы атпайды қолынан батып тағам татпайды енді баланың менен ол келіпті келді де қараманға айтаденді. денді ұйықтап жатыр екен балаға әріп ұйықы менен мас болған ол сандалып жетеуі қараманға сөзін айтты беттемейміз өлтіруге қайта барып әй қараман қараман мен барамын сенің тілің алсам мен бір бәлеге қаламын соғыс балық қайталық жалғыз жүрген баламен ерлігін соның сынасам келбетіне қарасам оқ жыландай түсі бар оң қолына қарасам мың кісінің күші бар соны менен соғысар бізде қандай кісі бар кеудесіне қарасам құдай берген күші бар топалаң кейген қойдайын қыратығын ісі бар мұрынына қарасам шығыпта жатқан түтін бар көзіне соның қарасам жалындай жанған оты бар мінген аты құлаш ат иесін қарасам кәдір ханның баласы оның аты қарабек соның өзі жас бала ойын менен мас бала күш қайраты әшкара тілімді алсаң кеймелік қалған елге қылады қырып та жойып масқара айтқаныма болмасаң мұнанда көрме бар дейді өз бетіңмен қырылшы ұрысар менің шамам жоқ ер туған ондай адам жоқ қараман өзің барып көр айтқан сөзге нанбасаң қараман мына сөзді естіп алды сөзіне жетеуінің ашуланды өзім барып ол итті өлтірем деп үстіне күреңнің мініп алды жөнелді мұндар қалмақ судай тасып қазақты құрайын деп басын кесіп астына күреңнің мініп алып мұңдарын келе жатыр маң маң басып жалғанда қорқар емес дені саудай келеді құрайын деп қазақ жаудай зор екен адамзаттан мұндар қалмақ көрінді көлеңкесі қаратаудай адам заттың өлгеннен соң келуі жоқ тілекті имансызға беруі жоқ құлаш ат зар жылайды баланың онан басқа сырласы жоқ жері болар өлген адам көмгеннен соң тұрмайды көкірекке сенгеннен соң құдайға зарлық қылып еңірейін енді зорлығын қалмақтың мен көргеннен соң пайғамбардың жақсы көрген үмбетімін жаратып нұрдан қылған суретімін құлаш атқа тіл берді сөйлеугенді құдайым жаппар кәрім құдіретімен шешілді аяғының байланғаны жақсылық аясына ойлағаны баланы ұйықтап жатқан оятуға құлаш ат тіл берген соң сайрағаны әй қарабек қарабек сен кеткен соң дүниеде мен да пайда жоқ тұрғын бала тұр сана мойныңды маған бұр сана жатар болсаң бейшара мұнанда басқа дала көп тұр сана бала тұр сана алладан әмір болған соң қой мойынды құлаша тілбітіп сонда сөйлейді сайрағанда бүйдейді әй қарабек батырым мінген атың мен болсам сенген ием сен болсаң басыңа қысым келеді зарлан басам болмайды басың көтері қарабек ат дегенде мінгенің қарабек сенің қарагөк ұйқың келсе тақсыр хан мұнанда басқа дала көп ақыл тапсаң қалмаққа ер жеткен соң келерсің өліп кетсең бұл жерде қайырылар сенің қалқың жоқ алдыңда сенің ағаң жоқ артыңда сенің інің жоқ басыңды көтер қарабек менің жайым білушен шаған ағаш ішінде жайылып жатқан жылқы едім сол жылқының ішінде бес бедеуге теледім емер сүтке мол едім тайымда мен тағ едім құнанымда ардемдім құнанымда үйреткен жібектен арқан сүйреткен бесімде мені алдырып бес бедеуде салдырған алтымда мені алдырып алпыстан құлан қайырған жетімде мені желдіріп жетпісте құлан қайырған тоғызымда толғанмын ат секілді болғанмын онымда елген бәр жауға айқай салып қарабек, ек кел үстіме мін сана желігіп жауға жет сана қара бектей батырды құлаша сонда оятты қарабек сонда оянды аш бүйірін таянды кер маралдай керілді қалмақтың басы қараман көзіне сонда көрінді жас бала ұйқысынан тұра келді қалмақты қаратаудай көзі көрді ұйқылы көзі көзіменен ол сескеніп алдынан жаяу тұрып сәлем берді мінгенім дайым сенің ал өзіңе осы қылық боламайып еп апаңды бермеймін деп жатырмысың алдымнан қарсы шығып ей жүгірмек жаһанда атым шыққан жалғыз жеке диуана қожасынған барған мекке алдыңнан қарсы шыққан балдызыңды басыңа көпсіндің бе әй жездеке жақсы еді бұл сөзің әй сенің жас бала болдың бұлай абзал асыл зада сөзіңді де жезде деген жақтырамын аман ба үйіңдегі ата ана басымда бақ маңдайымда құндызым қалмақ ит жақсы көрдің бұл сөзімдай, алдыңнан келіп жатқан қарсы шығып қалмақ ит көпсіндің бе балдызыңдай құдая не қылсаң да жарлық сенде бәлеңнен рахмет беріп өзің сақта сөзіңді жезде деген жақтырамын аламын хан бейбіні қай уақытта тоқтай тұр мұндар қалмақ маған нансаң жүре бер соғыс қылып ашулансаң құдалыққа жіберші отыз кісі болмай ма келер күзге апамдалсаң? алдаған жас баланың тілін алды алда енді қараманды бала қалды құдалыққа отыз кісі жіберем деп жалбақтап ауыр қолға шауып барды манағы сары сыншы қарсы келді тіліне қараманның нанбайды денді құда түсіп кит киіп келіңдер деп отыз қылып кісіні жібереді ойлайды көкірегіне енді сен деп, құдайдан тілемейді иман бер деп бір құрдасын жіберді тағы және бибі сұлу мекен көріп кел деп сол қызды көрмей келме өлсең дағы көрсетермін көрмей келсең дағы хан бибі сұлу мекен көріп келші жүз қолды ат тонымен берсең дағы қараша алып қалған гөзеліне қалмақ разы болды ғой бұл сөзіне жіберді отыз кісі құдалыққа көп қалмақ қайтып кетті өз еліне қыл көпір қияметте жарда қылды ауызы биік болған түбі тарды құда болып киіт кейеміз деп отыз кісі құдалыққа жетіп барды сонда батыр сыйынды ағдай деп ішімде әуелгі ойым осы ғой деп үйге апарып бұларды қырамын деп жолға салып жіберді ей былай деп Қарабек апасын алып кеттіре, де өзі сұлу апасын алдын алды бұларды үйге апарып қырамын деп тіктірер айдалаға ағытауды. Хан ханбибі сұлу отыр шашын тарап бір өзінің көрікін мыңға балап мас қылып ит қалмақты қырамын деп жидырды ақ отауға арақ шарап түс аумай жатып құда келді тілеуін қарабектің құдайберді сені мен жақсы қылып күтемін деп қолтықтап жан жағынан түсіреді патша дер қарабектің қарабасын дүниенің осы ма деп асылтасын тасын құдалар жүзін көріп қызықсын деп шақырды хан бибідей өз апасын тіліне қарабектің нана денді қарабек құдаға сый қылады бір бір соғыспай батырдың мехрі ханбас құдалар хан бибіні көреденді хан бибі айдай балқып келіп, құданың бәрі бірдей көзі көреді қолында хан бибінің алтын аяқ ішің деп құдаларға аяқ береді сонда ойлайды сыртынан тиеме деп батырың бізді бастан жоярма деп мас болып бәрі бірдей алжып жатыр сұлу берді ішіңіз ойланба деп бәрі бірдей мас болып өліп қалды жиырма жетісінің басын алды хабаршыға ханына жіберем деп төртеуінің құлақ мұрнын кесіп алды күйетім жағар мекен екен жаныңызға дәулет пен серік болсын малыңызға уағдамыз тасбұлақтың басы болсын сәлем айт есен барсаң ханыңызға батырдан киіт киді бұлар сұрап көзіне көрінбеді шыны шырап жанының қалғанын сауға қылып жөнелді жолға түсіп ол төрт пұшық болғанда күзге таман елге келді үйіне қараманның кіріп келді құлағы да мұрны жоқ өңкей пұшық падиша тағы үстінде сескенеді Е, пұшығым пұшығым сөзіңді айт пұшығым жабылыпты қабағың көрінеді тамағың құлақ мұрныңды алдырып жүзіңе қара салдырып танымаймын пұшығым таны табыр пұшығым мен пұшығым пышығың сөзін айтар пұшығым, құлақ мұрным алдырдым жүзіме қара салдырдым мына мені барғыздың бір қалғыздың киітіңді кигіздің енеңді мен соғайын бір пайдаңа тигіздің арға ұрайны ұрайын сөйтіп қалған пұшығың арға таңды сұрасаң қабан емес қасқырды қас албасты қабанды тамам жаннан жаманды өз әкеңді сұрасаң жасына жетпей алжыған жас балаға алданған жет әкеңді ұрайын мақтап жатыр сұлуды Мұнау бір хабар берсін деп құлақ мұрнын алсын деп мұнанда жаман қылсын деп хан бибіні сұрасаң ақ маралдай керілген тамағынан шіркіннің ішкен асы көрінген ақ маралдай аңқылдап аққудайын саңқылдап ханбибі қалды келсін деп тілегімді берсін деп хан бебі отыр төрінде бармасаң көзге көрінбе сол есіңе түскенде ішіңе жалын тұтансын осы күнде сұрасаң малыңда жаның жатасың хан бибі қалды келсін деп тілегімді берсін деп хан бибіні сұрасаң сом алтыннан басы бар қара қаттай көзі бар саф алтынға боялған он саусағы қолы бар бұйра қара шашы бар сырлаяқта асы бар балдан құйған сақтаулы барам десең тез баршы алам деп жатқан кісі бар сырт жағына қарасам қоңыр қаздай бойы бар қоңыр салқын жел ескен жатсаң соның қойны бар бұрынғы өткен ғашықтан қылып жатқан ойы бар бет алдына қарасам шам шырақтай көзі бар бал шекердей сөзі бар бармақ болсаң төсекке ханбебі қыздың өзі бар маржандай болған тісі бар он бармағы майысқан қылып тұрған ісі бар бармақ болсаң тез баршы аламын деген кісі бар тартқан сымдай ұстаның он саусағы қолы бар ақ күмбездің алдында алтыннан салған үй бар сен бармасаң тақсырхан. маңдайыңның соры бар түгін сұрасаң қылдан нәзіп белі бар мекен қылған жері бар барамын десең тақсырхан. хан бірыңғай ғана ел бар екі бірдей аяғы алтын күміс таяғы сенен басқа жоқ екен хан бибінің қарағы омырауын сұрасаң қос тобықтай анары сүйгеніне мехірі бар бізді өлтірмей жіберген хан ханбибі қыздың жарлығы көріпсің соны түсіңде мойнын сірә бұрмайды сізден басқа кісіге хан бибіні сұрасаң алтын сарай ішінде ақ сұңқардай хан бибі тұрған шығар тақсыр хан тотық сыланып қатын болсаң бармай қал барам десең шаһарға қабар салғын жіберіп қараман бұл бұр сөзді естіп алды бол алмай бұрын іші күйді өлсем де сол қызды іздеймін деп қалмаққа жиылсын деп хабар берді жиылды жастар менен тыңдастары қылыш найза қолында балуандары хан жарлығын жігіттер екі етпей жиылды шаһар халқы тегіс бәрі халқына насихатты айтты мұнда жарлығымды жігіттер екі қылма баласы сары сыншы сөз сөйлейді қарашы ақыл асқан данышпанға батырды қарабектей көзің көрмес ажалсыз бол жалғанда адам өлмес мен көрген манағы батыр болса соғыспай хан бибіні сірә бермес ерлігін қарабектің көзім көрді батырлық балуандықты құдай берді әй тақсыр айтайын мен сөзім тыңда соғыссаң өлтіреді мың еріңді